Сәлеметсіздер ме, құрметті ұстаздар, оқушылар. Бүгінгі сабағымыз тәліміне қарағанда өзгешелеу. Дәйек сөзі. Барлығымыз экранға қараңыз, есімізге түсіреміз. Аптаның дәйек сөзі. Қалай екен? Оқыңыздаршы. Ерлік айрағасыз бет емес, адам болмасының айнасы. Бұл сөзді кім айтқан екен? Абай Құнанбаев. Керемет. Көңіл күйіңізді көтеретін керемет сөздер дайындап келгенмін. Саған тілі бойынша Құнандан бастап оқы өзіңіз. Еңбек еткен адам ешқашан жаман болмайды. Барлығымыздың қолымызда өзін бағалау қарағы бар. Түсіндіріп өтейін. Барлығымыздың қолымызда бар. Не істейсіз? Бүгінгі сабақтан оқыған 3 тірек сөзді жазасыз. Бүгінгі сабақтан ойға түйген 2 ұғымды жазатын боласыз. Бүгінгі сабаққа қатысты бір сұрақ және мені қызықтырған не? Оны бер жағына жазасыз. Одан кейін бүгінгі сабақтан алған бағаңызды, яғни балыңызды соңында қоятын боласыз. Алдымен оқушы, мына жерге аты жөніңізді жазып қойыңыз. Болсам сіз мынандай белгіні өзіңізге жинайтын боласыз. Егер қате кемшілігі бар дейтін болса, мынандай белгіні өзіңізге жинайсыз. Соңында қанша дұрыс, қанша бұрыс жауап бердіңіз анықталатын болады. Осы жерде ортада тұр. Түсінікті ғой, иә? Үй жұмысына оралайық. Үй жұмысы 7-ші тапсырма дейінді, иә? Жасанды интеллекттің қай түрін қолдандыңыздар? Неге жауап жоқ? Үмида? Мен Ал, керемет. Енді дәптер нақыл сөздерді оқы, ассоциативті қатар, әдісті арқылы негізгі тақырыпта қатысты сөздер. жасанды интеллект көмегімен үй жұмысын орындауды айтқанмын. Енді қараңыздар, не істеу керек еді? Тапсырманы былай орындау. Орталық тақырып уақыт ұлы көш. Суреттеген мәтінмен уақытпен қатысты барлық сөздерді ассоциация қатар әдісімен теріп жазасың. Сұрақтарды еске сақтаймыз. Қайдан келдім, не үшін келдім, қайда барамын? Сұрақтарды еске алып. Жаңа тақырыпты жазып міне. Сабақтың мақсатын қарау. Барлық оқушылар бірінші топтан кім айтады? Не істейміз? Сайлығадан басқа оқушы бар шығар? Шақыру. Оқушы. Не істейтін екенбіз? Тақырып бойынша деректер қолданып отырып, мәтінде көтерілген мәселелерге өз ойын дәлелдеп жеткізеді. Яғни кім жеткізеді? Біз. Бехрус, оқы. Повестерді, лирикалық, поэзиялық шығармаларды үзінді тыңдау, тақырыбы мен идеясын талдайды. Керемет. Сонау жаңағы есімізде болса критерий қойылған еді, міне бізде басталды. Кім айтады? Салиха. Мен оны былай түсінемін. Өмірді біз тез өткізіп жатырмыз. Иә. Және бос уақыттарымызда әр нәрсемен орындап, уақытты тез өткіземіз. Толғандырды, біз болмаған. Ал сені өмірде не толғандырды? Осы уақытта не толғандырды? Мені өмірден оқуым қалып кетуі толғандырды. Оқудан қалып кетуін толғандырып жатыр, иә? Демек толғандырмау үшін әрекет жасауымыз керек. Әсершіл, шиrin. Бір дұрыс белгісін ашамыз, оқулықты ашамыз. Мына жерге қарасаңыздар, 2-ші тапсырмада қолжазба күнделігі берілген. Оны не істейміз? Қазір 2 топқа бөлінгенбіз. Сіздер мынау жоғарыда тұрған бірінші сөйлемге, сіздер астында тұрған 2-ші сөйлемге түсініктемесін жазатын боласыздар. Қандай іспен, не тірлікпен толдырғанына байланысты. Бір адам еңбекқорлықпен өткізуі мүмкін өз уақытын, бір адам жалқаулықпен өткізуі мүмкін. Бұл оның уақыт қандай өткізгеніне
түсіндіреді. Түсіндіреді. Тамаша жауап. Отырамыз. Сіздерде жауап бар ма? Берілген уақыт өтіп жатыр. Ержасымбек. Bir істі істеуден алдын ойларын істейді. Иә. Абай жас ұрпаққа көп көңіл бөлді. Жағымсыз қылықтан аулақ болуға шақырды. Жасы үлкенді құрметтеуге, достыққа адал болуға, білім ғылымды үйренуге шақырды. Қараңыздар енді. Не істеуіміз керек? Мәтінді мұқият оқып шығады, иә? Өз ойыңызды тоқтап баяндайықшы енді. Не түйдік мәтіннен? Оның қандай өлеңдері бар екен? Балалық шағы қалай өтіпті? Оның балалық шағы өте жақсы өткен. Мысалы, ол жаман нәрселерден аулақ жүріп, оқуды бастаған. Абай жас ұрпаққа көңіл бөлді. Дұрыс, иә? Өзінің өлеңдері арқылы жас ұрпақты тәрбиелеп келіп жатыр. Ары қарай да тәрбиелеуге үлесін қосып жатыр. Енді бүгінгі біздің қарайтын болсақ тақтаға оқушылар өмір дүние ағып жатқан су екен деп, қазір мен сіздерге өлеңді беремін. Оларыңызға таратамын. Не іздейсің көңілін, не іздейсің? Басқа әуре қылмай шыныңды айт, шарт ұрып тыныштық бермейсің, сырла салып бермей қайт. Кім жазады? Бекұс. Өлеңнің ішінде бізде салыстырмалы және күшейтпелі сіңбесінде қатысқан екен, иә? Сол сөздерді қазір мынау параққа жазатын боласыздар. Есімі салыстырмалы, сарғыш, салыстырмалы, тым алыс, күшейтпелі шырай, жұпарақ, салыстырмалы шырай, сарғылт, салыстырмалы шырай. Тамаша. Өте күшті, күшейтпелі шырай, жасалу жолы өте күшейтпелі шырай, өте сөзі күшейтпелі шырай, мысалы ретінде сөйлем менің ағам өте күшті. Тамаша. Алдыларыңызда не берілген еді? Өзін бағалау парақшасы. Осыған сүйене отырып, аяқталмаған сөйлемдер әдісін орындайтын боламыз. Топтан бір оқушы бүгінгі сабаққа кері байланыс берсінші. Сіздерге кім береді? Иә? Өмір дүние дегеніміз Су екен, түсіндіге. Тамаша. Келесі төртіншісі. Мен білім алдым. Не туралы білім алдыңыз? Абайдың өмірін жолы, Тек өмір ме? Тек сол өлеңдерін, шығармаларын туралы. Жақсы. Бүгін сіздерді не таңқалдырды? Умар. Уақыттың тез өтуі мені таң қалдырды. Сонымен бірге Сәл, Умар ерекше қатысы, жарайсың, Шахрус, Салихаға керемет, бүгін керемет баға қоямын. Жасмина, тамаша. Қазір қайтып өткендерім 9-10 балдың еншісінде түсірді. Тамаша. Енді маған параңызды бересіз. Кім қанша бал алды, жазып бересіз, мен соған қарап, күнделік кезекке баға қоямын. Абай туралы диаграмманы толтырып келетін боласыздар. Әрине жасанды интеллекттің көмегімен. Келесі жолы тағы да салыстыратын боламыз.